Бүгінде еліміздегі қылмыстық атқару жүйесінде жазасын өтеушілерді қоғамға бейімдеу ісі жүргізілуде. Яғни жаза басып жаңылған жандар қолдан келген кәсібін жасап, қоғамға өз үлесін қоса алады. Әріптесім Елжас Әбділда облыс бойынша қылмыстық атқару жүйесі департаментіне қарасты ЗК 169-5 мекемесінде жазасын өтеушілерді жұмыспен қамту жайымен танысып айтты. Мына темір тордың ар жағында да тіршілік бар. Жаза басып жаңылғандар қолынан келген кәсібін осында жасап, қоғамға үлес қоса алады. Қазір біз ЗК 169-5 түзеу мекемесіндегі жазасын өтеушілердің жұмысымен танысатын боламыз. Тасырлаған темір тор, сан түрлі тағдырлар. Бастысы жаза басып жаңылса да, бір басқан шоқты қайта баспауға талпыну маңызды мұнда. Болашағының сәулелі боларына үмітті жанның бірі Жасұлан Молдабеков. Сол үшін де ол жазасын өтей жүріп кәсіп бастады. Бүгінде ағаштан сұранысқа сай түрлі бұйымдар жасайды. Қарамағында өз секілді қолынан іс келетін 5 адам бар. Өзімнің жеке кәсібімді ашып, сотталған азаматтарды жұмыспен қамтып отырмын. Қазір қасымда 5 адам. Ертең босандыққа шыққанда да бір мақсат қойып алдын ала кәсіпті кішкене айналдырып сондай мүмкіндіктер болады. Жалпы түзеу мекемесінде барлығы 500-ге жуық жазасын өтеуші бар. Қазіргі таңда сотталғандардың 84% жұмыспен қамтылған. Ал олар 8 кәсіпкерлік мекемесінде түрлі өнімдер шығаруда. Мәселен, мына шағын цехта газоблок өнімі қолдан құйылады. Бірінші мақсат мемлекеттік программа. Осы айбын өтеуші азаматтарды жұмыспен қамту. Мысалы, мынау қабырғаға қалайтын жеке тұрғындарды қамтамасыз етіп жатырмыз. Газоблок 20, 30, 60 размерінде. Қазір қыс айы сушилканы іштен кептіріп шығарып жатырмыз. Түзеу мекемесіндегі өндіріс ошағында темір бетон өнімдерімен қатар қолөнер тігін ағаш цехтары жұмыс жасауда. Оларда қоғамға қажетті түрлі бұйымдар өндіріледі. Сондай ақ мұнда бұзылған спорттық жабдықтар қайта жөнделеді. Мәселен, мұзайдын спорт кешеніндегі көнерген коньки түрлері осында қайта сұрыпталады. Ал бұл бастаманы жазасын өтеуші Дмитрий Давыдов қолға алыпты. Открыл ИП. Мен осында жеке кәсібімді аштым. Бізде барлығы қол күшімен жасалады. Көбінесе ағаш өнімдерін өндіреміз. Сондай ақ бұзылған коньки түрлерін қайта қалпына келтірумен айналысамыз. Босандыққа шыққанда кәсібімді жалғастырмақ ниеттемін. Сотталғандарды қоғамға қайта бейімдеу маңызды мәселе. Сондықтан түзеу мекемесінде қолөнер бұйымдарын жасап, өз шеберлігін көрсетем деушілерге мүмкіндік мол. Ал оларды кәсіпке баулу мақсатында облыстық атамекен кәсіпкерлер палатасымен бірлесе отырып, оқу курстары ұйымдастырылуда. Мәселен, былтыр 5 жазасын өтеуші қысқа мерзімді оқу курсынан өтіп, арнайы сертификат иеленген. Біз осында келген себебіміз өзіміздегі бар қарастырылған мемлекеттік бағдарламалар бойынша және де қандай жеңілдіктер бар. Палата тарапынан көрсетілетін сүйемелдеу жұмыстары бойынша және мемлекеттік бағдарламалар бойынша түсіндірме жұмыстары жүргізілді. Осында қылмыстық атқару жүйесінде жаңағы 2018 жылы сотталғандар жұмыспен қамту мақсатында біздің тарапымыздан көрсетілетін жеңілдіктерді айтып кеттік. Сотталған азаматтарды жазасын өтеп жатқан уақытымен бірге атқару парақтары бар. Олардың сол жеке тұлғаға және заңды тұлғаға және де мемлекет пайдасына өндіретін соған сәйкес атқару парақтарына сәйкес сол жұмыспен қамтылған сотталған азаматтардың 2017 жылы 127 миллион теңге атқару парақтары болатын болса, соның 47 миллион теңгесін 2017 жылы өндірілді. Ол пайызбен шаққан кезде 37%. Бұл да республикалық көрсеткішпен салыстырмалы қарастырғанда бірінші орынға шығып отырмыз. Әрине, қылмыстың өтеуі жаза десек те, шалс әрекетінен сабақ шығаруға талпынған жандарды жақсылыққа жетелеу ел үшін де, ер үшін де маңызды. Елжас Әбділда, Иса Шәріп, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы.